екі мың жылы елімізде шетелдік беделді жоғарғы оқу орындарының бес филиалы ашылады екі оқу ордасы техникалық салаға бағытталады ол батыс аймақта бой көтереді бұл туралы мемлекет басшысы мәлімдеді президент білім саласына деген көзқарасты өзгертуге шақырды қазір техникалық мамандықтарды арттыратын кез жетті әсіресе өнеркәсіп саласындағы инженерлерге басымдық беру керек деді қасым жомарт тоқаев